Сәлеметсіздер ме? Мен бүгін сіздерге Мұхаммед саллаллаху алейхи ассаламға салауат айтып беремін. Ал кеттік. Бисмиллахи рахмани рахим. 18 мың ғаламға сәруар болған Мұхаммед, 33 мың асқапқа сардар болған Мұхаммед, жоқшылық пен індетке қанағатшыл Мұхаммед, күнә тартқан үмбетке шапағатшыл Мұхаммед, кірпік ілмей талықты сабыр табар Мұхаммед, жетім міскін ғаріпті жарылқаған Мұхаммед, 5 уақыт намазда имам болған Мұхаммед, миғражда көргені дидар болған Мұхаммед, ғаршы күрші базарын иеленген Мұхаммед, 8 бейіш төріне кие берген Мұхаммед, міскін Ахмет құлына мұра қылған Мұхаммед, жетімдерге жүрегін шыра қылған Мұхаммед. Сау болыңыздар, келесі кездескенше.